Самарханның көктасы жүріп, күн мен түн теңгелі бізгеріктің бастау болған ұлыстың ұлығыны Наурыз мерекесі Петропавлда кенкөлімді тойлануда. Оны атап өтуге жиналған жұртшылықтың қарасы қалың, басысы барлығының көңілге көтеріңкі. Достық алаңында ақшаңқай киіз үйлер тігіліп, Қысылтайын қыстанаман шыққан азаматтар бір-бірімен көрісіп, арқа-жарқа болып жатыр. Әз Наурыз, яғни жаңа жыл мерекесін ақ ниетпен тамашалауға келген солтүстік қазақстандықтарды күлімдеген көктемнің шуақты мейрамымен өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов құттықтады. Қымбатты қонақтар, сіздерді ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамымен шын жүректен құттықтаймын. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев нұрлы жол болашаққа бастар жол жолдауында бейбітшілік пен тұрақтылық күн сайынғы еңбекпен қорғап нығайтуды қажет ететін жалпы халықтық жетістік деп атап көрсетті. Ел игілігіне қатысты істерді жүзеге асыруда халықтың ауызбірлігі ерекше. Тәуелсіздікпен қайта оралған Наурыз мейрамымыз салт-дәстүрімізді, тіліміз бен дініміздің, бірлігіміз бен татулығымыздың дамуына себепші ұлы мерекеге айналды. Тәуелсіз халқымыз бірлігі мен татулығы нығайып, еліміздің көк байрағы биіктерден көрінсін. Молшылық пен ырыстың мерекесі Наурыз мейрамы әр отбасына қуаныш пен молшылық әкелсін. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Тарихи тамыры тереңге бойлаған Әз Наурызды бүгінгі күні барша шығыс халықтары атап өтеді. Яғни бұл мейрам ежелгі заманнан бері қалыптасқан. Салтанатты шара барысында Совет Мұқанов атындағы Қазақ сазды драма театрының әртістері Наурыз мерекесіне арналған көріністерден үзінді қойды. Құштар болып көктемге жазға жатты. Көкірегімді бір дүлей қосқан ағам. Наурыз десе балаша мәз боламын. Әуезден күмбірлеген кей мұң боралып билеген бишілер осының барлығын жұртшылып мерекелік шарада тамашалай алды. Бұл жолғы мереке түрлі шараларға толы болды. Мәселен, мына боз кілемде жауырына жер іскемеген палуандар қазір қазақша күрестен сынға түсіп, өзара мықтыны анықтап жатыр. Жарысты тамашалаған соң облыс әкімі Ерік Сұлтанов ақшаңқай киіз үйлерді аралады. Аудандардан келген қонақтар өңір жетекшісін қазақи түрде домбырамен қарсы алып, түрлі ұлыстардың ұлттық тағамдарынан дәм ұсынды. Мамлют ауданынан әкелінген 3 метрлік бәлішті кесу рәсімі де өңір жетекшісіне бұйырды. Айта кету қажет, бұдан соң Ерік Сұлтанов мерекеге орай ұйымдастырылған ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерінің жәрмеңкесін тамашалады. Сөреге шығарылған азық-түліктің сапасы жақсы, әрі экологиялық таза отандық өнім. Наурыз мейрамы Қазақстан Конституциясы көшесінде де жалғасын тапты. Достық үйі маңында түрлі этномәдени бірлестіктердің өкілдері қонақтарға өз өнерлерін паш етті. Ал қалалық әкімдік алдында құрылған этномәдени ауылда Қыдыр ата жиналғандарға өз батасын берді. Кейін облыс әкімі Ерік Сұлтанов қаламыздың кішкентай тұрғыны Әмірхан Досаевтың тұсауын кесті. Ләззат Ерғожина Әмірханның әжесі немересінің тұсауын облыс әкімі кескеніне қуанышты. Бүгін ұлыстың ұлы күні, мен немеремнің тұсауын облыстың әкімі кесіп отыр. Неке осы облыстың әкімі сияқты елдің қалаулы азаматы болсын, халқына бақыт әкелсін, қуаныш әкелсін, елімізде той мереке бола берсін. Барша халайымды Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Барлықты амандық тілеймін. Ұлыстың ұлы күні құтты болсын. Татулықтың, достықтың символына айналған мереке күні барша азаматтар өздерінің жылы лебіздерін білдіріп жатты. Наурызге ел құтты болсын көктемнің бірінші күні. Алла отанымызға тыныштық беріп, деніміз сау болып, Наурыздан Наурызды көруге жазсын Алла. Бұл күні жақсы жақсы өтіп жатыр. Ақ бол болсын. Халыққа тек тыныштық, амандық болсын. Бүгінгі мереке өте керемет, өте жақсы. Міне халықтың көңілі өте жақсы, барымыз жақсы, қарсы алып жатырмыз, көңілімізден жақсы шығып жатыр. Барлығына осы мереке құтты болсын. Айта кету керек, мереке Петропавлда 3 күн тойланатын болды. Наурыз тойында халықтың бәрі мәре-сәре, шат-шадыман көңіл күймен орталық алаңға қарай ағылуда. Мұндағы әуелеген ән көңілді көтеріп, жүректі тербейді. Әз Наурыз ерекше мейірім мен махаббатқа толы мейрам. Дәл осы мезеттен бастап қыстың сазы кетіп, жердің жүзі масадыдай құлпырып, жан-жануар төлін бере бастайды. Көптен бері көріспеген алыстағы ағайын қауышып, не жан-жарласқандар табысып, қайта татуласуы тиіс. Бүгінгі той думанға жиналған облыс орталығының тұрғындары мен қала қонақтары барша жұртты мерекемен құттықтап, жылы тілектерін жолдады. Денсаулықтарыңыз мықты болсын, семьяда бақытты болайық. Поздравляю всех казахстанцев с праздником Наурыз. Дай Бог всем здоровья и счастья, чтобы всем было все время праздник и благополучия. Наурыз мерекеміз бәрімізге құтты болсын.
бақ береке келсін, еліміз аман, жұртымыз тынышта болсын. Жастығымыз аман болсын, бақытты ғұмырлы болсын, осын мейрам әр үйде бола берсін. Көші бойы қас қатар тігілген бес қанатты киіз үйлерде тұрғындарға ұлтымыздың сарқылмас салты, бесікке білу, тұсау кесу сынды әдет ғұрпы дәріптелді. Осы бесік өте жақсы. Қазіргі уақытта памперс дейді, ол уақытта памперс болмаған уақыт, баланың денесі жыл болып жататын. Биыл сәбилер дүниеге көп келсін. Қазақстанымыздың өркені өсе берсін, жақсылық, тыныштық бола берсін. Киіз үйдің ішіндегілер келген қонақтарды жылы шыраймен қарсы алып, ортада жаюлы тұрған молда сарханнан дәм татқызды. Осы жерде өзге этнос өкілдеріне де төрден ойып тұрып орын берілді. Молда біртұтас елдігіміздің бір айғағы. Орталық алаңға орыс, өзбек, неміс, кәріс, жалпы өңірімізде мекендейтін барлық ұлттың өкілі жиналған. Нам болса әнде болады демекші, Әзербайжан татар башқұрт ұлттарының өкілдері қой жылы молшылық болсын деген ниетпен мына жерге пахлава, шах, пике, чак-чак сынды ұлттық тағамдарын жайып салған. Олар да өзге жұрттан қалыспай, ән жырдан шашу шашты. Наурыз мейрамы күні құтты болсын. Бізге денсаулық әкелсін, ақ мол болсын. Бар кісілер денсаулығы мықты болсын, бақытты болсындар, жұмыстары біз жемісті болсын. Сондай-ақ достық үйдің жанында сәндік қолданбалы қолөнер туындылар жұртшылық назарына ұсынылды. Бақыт Мырзақұлова істігімен 10 жылдан бері айналысуда. Азаматша мұнда сауда көрігін қыздыру үшін Алматыдан арнайы келіпті. Мына ұлттық ой-өрнекпен кестеленген тақия, телпе, кәдесыйлықтар мен аяқ киімдерді өз қолымен жасаған. Әрбіреуіне шамамен 5 сағат уақытын жұмсайтын көрінеді. Тауарларының бағасы 600 бен 1000 теңгенің шамасында. Бізден бұл затты қолды сайылады. Біз күйізде бірінші өзіміз жасап аламыз, қайнаған суға салып күйізде. Анандай қалыпқа келтіріп, аннан кейін біз қырқып, қырққаннан кейін барлық сайуларды қолды сайып шығамыз. Бұл сайуны біз бір күнде даяр болады. Шығыс халықтарында әз наурызды, яғни жыл басын, молда сарханмен қарсы алсаң, жыл 12 ай солай өтеді деген ұғым бар. Сол салт бойынша қалалық әкімдіктің тапсырысымен әзірленген, ортаға ұзындығы 3 метр, ені 1,5 метрді құрайтын алып торт қойылды. Мұнда келушілер одан ауыз тиіп, кейін отбасылық бауырсақ шоу сайысына қатысты. Яғни ұлттық тағамды кім көп тауысса, сол жеңімпаз атанады. Бұл сайыста Михаил мен Наталья Барышниковтар жеңіске жетті. Ал балалар арасында Илья Орлов тоғжарды. Сухомятку плохо идет. Барсаки вкусные, праздник классный. Ну, всех с праздником, с Наурызом. Орталық алаңға көбі жанұялармен келіпті. Тоқтамыш Шу мен ұлы мен қызын қазақ салт-дәстүрге қанық болып өссін деген ниетпен наурызда орталық алаңға жылда ертіп әкелемін дейді. Жыл сайын келіп тұрамыз. Осы неше түрлі ойындар болады. Күрес ойындары болады, спорт ойындары, соның барлық ойындарын қараймыз. Мейрамда мәре-сәре болған қалық ортасынан ақындарды да кездестірдік. Геннадий Лапин жақында наурыз мейрамына орай көктем атты өлең шығарыпты. Пусть годы летят чередою, минуя все ненастья, а я желаю столько счастья, добра и тепла, столько задора в душе навсегда. Бұл маңда келушілерге тоғыз құмалақ, шахмат, арқан тартыс сынды ойындар ұйымдастырылды. Жалпы мерейлі той думанда еңбектеген баладан еңкейген қарияның көңіліне жағатын дүниелер молынан болды. Биыл мемлекет және қоғам қайраткері Жұмабек Тәшеновтің туғанына 100 жыл толып отыр. Ол 1915 жылдың 20 наурызында Ақмола облысында дүниеге келген. Мемлекет және қоғам қайраткері Алмағайып аласапыран кезеңдерде еліне бас болып бағыт-бағдар көрсеткен жандардың бірі. Ол өзінің еңбек жолын осы солтүстік Қазақстаннан бастаған болатын. Бір туар азаматтың көзі тірі болса, бүгін міне 100 жасқа толар еді. Ардақты тұлғаның солтүстік аймақтардағы игі істерінің тарихи маңызы ерекше. Ұлтын сүйген азамат қайсарлығының арқасында еліміздің аумағын тұтастығын сақтауға көп еңбек сіңірді. Нар тұлғаның өнегелі өмірі тарихта алтын әріптермен жазылған. Сондықтан халқымыздың ардақты ұлына осындай құрмет көрсетілуі өте лайықты. Ер есімі әрқашан ел есінде деген осы. Бұл ретте облыс орталығында орналасқан 20-шы орта мектепке мемлекет және қоғам қайраткері Жұмабек Тәшеновтің есімі берілді. Салтанатты шараға қатысқан ағамыздың ұлы Саян Тәшенов әкесіне көрсетіліп жатқан мұндай ілтипатқа ризашылығын білдірді. Для нашей семьи сегодня
Біздің отбасымыз үшін бүгін ерекше оқиға. Себебі облыста әкімнің құрметіне ескерткіш ашылып, мектепке оның есімі беріліп жатыр. Бұл өте құптарлық іс деп ойлаймын. Себебі ол кісі өзінің өмірінің басым бөлігін осы жерде өткізді, еңбек етті. Осы үшін барша солтүстік қазақстандықтарға алғысым шексіз. Мемлекет және қоғам қайраткерінің ескерткішін ашу мәртебесі облыс әкімі Ерсұлтанов пен Саян Тәшеновке берілді. Кейін жиналған жұртшылық мектеп қабырғасынан ашылған мұражайды аралады. Мұнда нар тұлғаның фотосуреттері мен қолданған заттары жинақталған. Кейін Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада «Мәңгілік елдің парасатты тұлғасы» Жұмабек Тәшенов тақырыбында дөңгелек үстел ұйымдастырылды. Бізде 15 жыл бойы қызметін атқарған, сонда қара жаңа айтып кеттім, жер бөлімінің басшысы, аудандарда болған құжаттары бар, сосын өте көп құжат, оның облыстық балкон төрағасы болған кезеңдегі құжаттар сақталған, қолымен қойылған түрлі мәселелерді, шаруашылық мәселесі, мәдени мәселесі, білім мәселелерін қарастырып, сонда өзінің көзқарасын тоқтатып, нақты істермен дәлелдеген құжаттар айтып береді. Жұмабек Тәшенов 1986 жылы өмірден өтті. Бүгінгі күні елордамыз Астана, Көкшетау және Шымкент қалаларында ағамыздың есімімен аталған көшелер бар. Петропавлда Қазақстанда жасалған атты кәсіпкерлер форумы өтті. Отандық тауар өндірушілерді қолдауға шақырған жиын 500-ге тарта бизнес өкілінің басын қосты. Форумға қатысушы кәсіпкерлер осындай шаралар туындаған мәселелерді шешіп, тәжірибе алмасуға мүмкіндік береді дейді. Данный форум казахстанских содержания. Бұл форум тауар өндірушілерге өте пайдалы болмақ. Өйткені осы жерде кәсіпкерлер өздерінде туындаған проблемалармен бөлісе алады. Қазір мемлекет тарапынан бизнесмендерге көп көмек көрсетіліп жатыр, бірақ кедергілер де бар. Соларды осы форумда қарастырамыз. Объемы 2 тонна в сутки. Біз тәулігіне 2 тонна өнім шығарамыз. Жалпы 8 тонна дайындауға қауқарымыз бар. Бірақ әлемдік дағдарысқа байланысты біз толық қуатта жұмыс жасай алмай отырмыз. Бұл мәселе қазір шешіліп жатыр. Қол қусырып отырмай, алға мақсаттар қойып, соны орындауға тырысамыз. Ақпанның 11-і үкіметтің кеңейтілген отырысында мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев отандық өндірушілерді қолдауға шақырған болатын. Онда елбасы Қазақстанда жасалған жалпыұлттық акциясын бастауды ұсынды. Шара барысында сауда желілерінде отандық тауарлар жеке сөрелерге қойылды. Тұтынушыларға жергілікті тауар өндірушілерді қолдап, өнімдерін сатып алу ұсынылды. Президент үндеуін бірден қолдаған Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының белсенділері сауда орындарын аралап, олармен келіссөздер жүргізген. Нәтижесінде ел бойынша 2000-нан астам сауда нысаны акцияны қолдаған. Ол 90%-ды құрап отыр. Өңірде аталған көрсеткіш біршама жоғары, 97% шамасында. Бұл жайында пленарлық отырыста сөз сөйлеген Қазақстан 2050 жалпыұлттық қозғалысының төрағасы Данат Шумин айтты. Кейін форум қонақтарын облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтап, сәттілік тіледі. Бүгінгі таңда баршамыздың алдымызда отандық тауар өндірісін дамыту міндеті тұр. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев үкімет үшін қазақстандық үлесті дамыту ең бірінші мәселеге айналуы тиіс. Біз оны ең болмағанда 50%-ға дейін жеткізуге міндеттіміз деген стратегиялық тапсырма берді. Бүгінгі таңда облыста қазақстандық тауар өндірушілерін қолдау бойынша бір қатар жұмыстар атқарылып келеді. Бұдан соң жиынға қатысушылар өңірдегі іргелі кәсіпорындар туралы шағын фильмді тамашалады. Ал кәсіпкерлерге мемлекет тарапынан көрсетілетін қолдау жайлы жиналғандарды облыс әкімінің орынбасары Ерлан Аукенов құлағдар етті. Былтыр аймағымызда бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында қолдау тапқан жобалар саны 2013 жылмен салыстырғанда 2 есе артыпты. Теріске еліміздің астық өлкесі болғандықтан әсіресе аграрлық салаға берілген субсидия көлемі өскен. Мемлекет көрсеткен қолдаудың арқасында облыста жаңа өндірістер ашылып, өнім түрлері шығарылуда. Мысалы, байытылған кварцтық құм, құрғақ пенобетондық қоспалар және үлкен диаметрлі пластик құбырлар өндіру ісі игерілді. Үкіметтен көмек алған Мол Продукт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өткен жылы шығарған тауар көлемінің жартысын экспортқа жөнелткен. Ал макарон өнімдерін даярлайтын Сұлтан элеваторлық макарон диірменкешені акционерлік қоғамының тауарлары Қазақстанда жасалған деген маркамен 4 шетелдік нарықта сұранысқа ие. Пленарлық отырыстан кейін форумға қатысушылар сөзден іске көшіп, өзара келісімшарт жасасты. Олар ауыл шаруашылығы, тұтынушылар құқығын қорғау, құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын дамыту саласында бірқатар меморандумдарға қол қойды. Аймаққа беретін пайдасы ол қазақстандық зауыт шығарушы зауыттардың біздің зауытқа жаңағы техникалдық болмаса басқа да жабдықтарды өздері дайындап, өздері бізге жеткізбек. Бүгінгі таңда біз мына комбайн шығарамыз. Комбайнға мынау австриялық Бизо компаниясынан шығаратын жатқы дейміз, 9 метрлік жатқы болады. Сол жатқының жаңағы тартатын телешкісінен бастап, соның басқа құрылғыларын осы ПЗТМ заводына тапсырыс беріп отырмыз.
солар осы жақын арада өздерінің қажетті нәрселерінің бәрін дайындап, сонан кейін бізге соны қондырғыларды бермек. На сегодня имеем такое удобрение создали. Біз аграрийлерге қажетті тыңайтқыш жасадық. Ол азот, фосфор және күкірт қоспасы бар тыңайтқыш деп аталады. Сондықтан біз бүгін екі компаниямен келісімшарт жасастық. Біз 475 миллион теңге сомасындағы 10400 тоннаның өнімін жеткіземіз. Жалпы форум аясында 500 миллион теңгенің 10 меморандумына қол қойылды. Қазақстанда жасалған атты Солтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлерінің форумы аясында өткен панельде отырыста бірқатар сұрақ пысықталды. Олар қазақстандық және жергілікті өнімнің үлесін арттыру, жұмыс істеп тұрған кәсіпорындарды жаңғырту, жаңа өнім түрлерін енгізу, отандық тауар өндірушілердің өнімдерін ішкі нарықта ілгерілетуге қатысты. Еліміз ұсынып отырған саясат бойынша экономиканы әртараптандыру шеңберінде ішкі нарықта қазақстандық өнімнің үлесін арттыру алдыңғы орынға шығып отыр. 2013 жылмен салыстырғанда өңірімізде жергілікті үлестің артқандығы байқалады. Бұл сан 53%-ға жетті. Осыдан 2 жыл бұрын аталған көрсеткіш бар жоғы 35,5% болатын. Аталмыш бағдарламаларды жүзеге асыруда өңіріміз айтарлықтай нәтижеге қол жеткізді. Өткен жылдың қорытындысы бойынша өңірлік жалпы өнімнің үлесі 788,7 миллиард теңгеге жеткен. Сондай-ақ өндірістік кәсіпорындар жалпы сомасы 159,6 миллиард теңгенің тауарын шығарды. Бұл 2013 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 3,5 есеге жоғары. Солтүстік қазақстандық кәсіпкерлер биыл да өндірісті ілгерілетуге ниетті. Мысалы, бүгінде қиыршық тас пен құм өзімізде шығарылады. Жиынға қатысушылар республикалық және облыстық маңыздағы күре жолдарды жөндеу жұмыстарында тек қана жергілікті өнімді пайдалану керектігін айтты. Осы тұрғыда биыл атқарылар шаруа аз емес. Бұл жергілікті қазыналарда автомобиль жолдарын жөндеуге 6 миллиард теңге, ал Петропавл Астана бағытындағы күре жолды салуға 14,5 миллиард теңге бағытталды. Бізде инертті материалдарды өндіретін кәсіпорындар көп, сондықтан біз артық шығындалмай жергілікті өнімді пайдаланып, өңірлік жалпы кірісті шамамен 10-12 миллиард теңгеге жеткізуіміз керек. Қазақстандық мазмұнға ие тауар түрлері үлесінің артуына мемлекеттік бағдарламалар оң әсерін береді. Сондықтан жиын барысында бизнестің жол картасы, жұмыспен қамтудың жол картасы, Ақбұлақ және Агробизнес 2020 сынды мемлекеттік бағдарламалардың өңірімізде дұрыс жүзеге асырылуы жайы айтылды. Бір сөзбен айтқанда, жергілікті тауар өндірушілер, мемлекеттік орган мен ұлттық компания өкілдері бұл кездесудің арқасында өзара пікір алмасып, ортақ проблеманы бірлесіп шешуге мүмкіндік алды. Шара жақсы деңгейде өтті. Бүгінде Солтүстік Қазақстан облысының кәсіпорындары мемлекеттік қолдаудың арқасында жылдық өнім көлемін ұлғайтуға зор мүмкіндік алып отыр. Бүгін жиында айтылғандай, сіздердің өңірлеріңізде шығарылатын тауардың үлесі өткен жылмен салыстырғанда 4 есеге өсіпті. Енді бұл жетістікті азайтып алмауға тырысу керек. Сондай-ақ панельді отырыста кәсіпкерлік субъектілерін мемлекеттік қолдау шаралары талқыланды. Облыстық әкімдікте өңір жетекшісі Ерсұл Тамтың төрағалық етуімен мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің арқасында аймақта дуалды оқыту жүйесін дамыту мәселесі қаралған жиын өтті. Елбасы тапсырмасына орай республикада былтырдан бастап техникалық және кәсіби білім беру саласын жаңашылдандыру кезеңі басталған болатын. Яғни студенттер осының арқасында теорияны өндіріспен ұштастыру мүмкіндігіне ие болды. Айта кету керек, қазіргі таңда өңірдегі колледждердің басым бөлігі дуалды оқыту жүйесіне көшірілді. Еліміздің экономикасын дамыту үшін білікті және бәсекеге қабілетті мамандар қажет. Оқу орнын аяқтаған маман жұмысқа бірден кірісетіндей болуы керек. Бұл ретте оқу процесі мен тәжірибені қатар жүргізу мәселесі аса маңызды. Осы мақсатта елімізде дуалды оқу жүйесі енгізіліп жатыр. 2020 жылға дейін техникалық және кәсіби білім беру орындарының 50%-ында осы жүйе енгізілу керек. Бүгінгі күні облыста 13500-ге жуық студент колледждерде арнайы кәсіптік білім алуда. Жыл сайын олардың 7000-ға жуығы өңірдегі ірі кәсіпорындарда кәсіби тәжірибеден өтеді. Техникалық және кәсіптік білім беруге қазіргі уақытта айрықша мән беріліп отыр. Тек бүгінгі күннің өзінде Теріскейде 9 білім ошағы осы әдістемемен жұмыс істеуде. 2015-2016 жаңа оқу жылында облыста тағы 3 колледж дуалды оқыту жүйесіне қосылатын болады. Олақ-Кын ауданындағы аграрлық колледж, Ленинград ауыл шаруашылығы колледжі және Уәлиханов ауданында орналасқан тағы осындай білім ордасы. Осылайша біз алдағы уақытта 2,5 мың студентті осы әдіспен оқытуды жоспарлап отырмыз. Ол үшін жағдай жасалған. Жиын барысында колледж басшылары өз оқу орындарында бұл бағытта атқарылып жатқан жұмыстарға тоқталды. Мәселен, облыс орталығында машина жасау колледжінің студенттері мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің арқасында Петропавл ауыр машина жасау зауытында алған білімдерін тәжірибе жүзінде ұштастырады.
Социальный партнер с данным предприятием. Біз аталмыш зауытпен 2008 жылдан бастап қоян-қолтық жұмыс жасап келеміз. Сондықтан дуалдық оқыту жүйесіне көшкенде бізде ешқандай қиыншылық туған жоқ. Екінші, үшінші курс студенттері қазір тәжірибеден өтуде. Ол үшін болашақ мамандар жалақы алып отыр. Айта кету керек, жастар оқу бағдарламасының 30% осы кәсіпорын қабырғасында өткізеді. Солтүстік Қазақстан аграрлық аймақ. Сондықтан болашақта ауыл шаруашылығы саласына қажетті мамандарды әзірлеу керек. Ерік Сұлтанов жиналғандарға осындай тапсырма жүктеді. Сегодня я разговаривал с Геннадием Зенченко. Мен Геннадий Зенченкоға аралаға шауылдық округінде шаруашылық құрыңыз деген идея тастаған болатынмын. Ол кісі құптап отыр, жағдайы бар, алайда кадр тапшылығын сезінуде. Оның үстіне тайынша астық серіктестігінде де бұл мәселе бар. Сондықтан болашақта ауыл шаруашылығы колледждермен жұмыс жасауымыз қажет. Осы бағытта білікті мамандарды дайындағанымыз абзал. Осы мәселені қарастырыңыздар. Жиын соңында облыс әкімі Ерсултан тиісті басшыларға мемлекеттік жекеменшік әріптестіктің арқасында өңірде дуалды оқыту жүйесін дамыту бағытында тиісті тапсырмалар жүктеді. Сыбайлас жемқорлықпен күрес мемлекет саясатының басым бағыттарының бірі. Облыстық әкімдікте осы мәселені арқау еткен ведомствоаралық комиссияның кезекті отырысы өтті. Елімізде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі 2011-2015 жылдарға арналған салалық бағдарлама қабылданған болатын. Сондай-ақ елбасы өткен жылдың соңында 10 жылға есептелген сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияны бекітті. Құжатта бармақ басты көзқысылыққа жол бермеу үшін нақты шаралар қарастырылған. Ал бұл өз кезегінде жаңа органның құрылуына түрткі болды. Оның қызметі тұрғындар және мемлекеттік органдар мен әлеуметтік зұлымдыққа қарсы ой сананы қалыптастыруда бірлесіп жұмыс істеуге бағытталған. Бұл бағытта біз жастармен жұмыс жүргізуге көп көңіл бөлеміз. Сондай-ақ мемлекеттік қызметшілер мен үкіметтік емес ұйым өкілдерімен түсіндіру іс-шараларын ұйымдастырамыз. Тұрғындармен, еңбек ұжымдарымен кездесулер өтеді. Осы департаменттің жанынан жедел үгіт-насихат топтары құрылған. Сондай-ақ қоғамдық кеңес жұмыс істейді. Оның қатарында қоғам қайраткерлері, депутаттар және үкіметтік емес ұйым өкілдері бар. Ведомствоның тағы бір мақсат-міндеті тұрғындарға көрсетілетін мемлекеттік қызметтердің сапалы жүргізілуін қадағалау мен бизнесті қолдау. Жиында Есіл ауданының әкімі Мұратбек Әбішев те сыбайлас жемқорлықтың алдын алу жайында баяндады. Бірақ оның ақпараты ведомствоаралық комиссияның тарапынан сынға ұшырады. Вашем докладе вообще анализа как такого мы не слышали. Кто подвержен, какая работа в этой сфере проводится, какие формы, методы, анализы, анкетирования. На самом деле здесь не видно ни противодействия коррупции, ни профилактической работы. Жиынның соңында өңір жетекшісі Ерсултанов облыс әкімі аппаратының мемлекеттік құқықтық бөліміне тиісті тапсырмалар жүктеді. Кейін ведомствоаралық комиссияның отырысында құқық бұзушылықтардың алдын алу мәселесі қаралды. Жиында заң бұзушылықтардың алдын алу еріктілерден құралған жасақтар мен пәтер иелері кооперативтері төрағаларымен бірлесіп әрекет ету жайы сөз болды. Бүгінде облыста құқық қорғау бағытында қоғамдық жасақтардың қатарында 170-тен астам ұйым бар. Олар студенттерден, кәсіпорын жұмысшылары мен күзет қызметі өкілдерінен, жалпы қоғамдық тәртіпті сақтауға бей-жай қарамайтын ерікті азаматтардан құралған. Облыстық ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының бастығы Бауыржан Рахымжанов бұл жұмыста жастардың көп көмегі тиіп жатқанын айтты. Ағымдағы жылдың басынан құқық қорғау бағытындағы қоғамдық жасақтардың қатысуымен 15 қылмыстың беті ашылып, 73 әртүрлі әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Үйлердің ауласында болатын қылмыстардың алдын алуда пәтер иелері кооперативтерінің төрағалары белсенді атсалысады. Қазіргі уақытта қалада 7 үйшілік аула мен 27 подъезде бейнебақылау камералары орнатылған. Мағжан Жұмабаев ауданының әкімі Қайрат Пішенбаев жасөспірімдер арасында алкогольдік өнімдер мен есірткіні пайдалану фактілерін анықтау бойынша рейдтік шаралар жүргізілетінін және оларды әртүрлі мәдени спорттық шараларға тартуға ерекше көңіл бөлінетінін баяндады. Ауданда темір тордан босап шыққандарды жұмыспен қамту және қайта оқыту тұрақты түрде жүргізіліп тұрады. На постоянной основе ведет работа. Аудандық қылмыстық атқару бөлімі пробация қызметінің есебінде 22 сотталған азамат тұр. Оларды оңалту бойынша жеке бағдарламалар құрылған. 21-ге әлеуметтік құқықтық көмек көрсетілді. Ведомствоаралық комиссия мүшелері аудандағы кейбір көрсеткіштерді жақсарту бойынша өздерінің ұсыныстарын білдірді. Облыс әкімі Ерсултанов бұл мәселені бақылауда ұстауды тапсырды. Появилась преступность еще в общественных местах, что вообще недопустимо. Қоғамдық жерлерде қылмыстар пайда болған. Бұған жол бермеу қажет. Осы мәселені келесі 90-да тағы бір талқылау қажет. Құқық бұзушылықтардың алдын алу жұмыстарын күшейту керек. Жамбыл ауданында қылмыстардың саны өткен жылы 0,15%-ға азайған. Істерді ашу деңгейі 42,16%-ді құрап отыр. Мұнда да түсіндіру жұмыстарын жүргізуге мән берілді. Өңір жетекшісі жазасын өтеу мекемелерінен босап шыққан азаматтармен де етене жұмыс істеуді ескертті. Бұл мәселе ведомствоаралық комиссияның келесі отырысында тағы бір егжей-тегжейлі қарастырылатын болып шешілді.